Сульфанил қышқылын өзі медицинада қолданылмайды, оның туындылары, яғни сульфанил амин туындылары, яғни бензол сульфанил амин туындылары бактерияға қарсы антимикробты қасиет көрсететін дәрілік заттар болып табылады. Жалпы бензол сульфанил амин туындыларының тарихына сүйенетін болса, олардың шығу тарихы тоқыма өнеркәсібімен тығыз байланысты. 1908 жылы Гельмо сульфанил қышқылының амидін синтездеді. Бірақ ол кезде ол сульфанил қышқылының амиді дәрілік зат емес, тек бояу ретінде қолданылды. Бізге белгілі маталарды бояу үшін әртүрлі бояулар алынатын. Соның бірі ретінде сульфанил қышқылының амиді синтезделген. Бірақ бұл препарат, бұл алынған қосылыс препарат ретінде емес, тек қана бояу ретінде қолданылды. Араға 27 жыл өткізіп барып, бұл пайда болған қосылыстың дәрілік зат ретінде қолданылуын Генри Дамап 1935 жылы дәлелдеді. Ол құрамында бензол сульфанил амид туындысы бар пронтазил қосылысын синтездеді. Одан соң осы пронтазилдің терапевтикалық активтілігін дәлелдеу барысында эксперименталды тәжірибе жасады. Яғни ол 20 тышқанды алып, оларды гемолитикалық стрептококкпен жұқтырды. Ол жаңағы пронтазил езілген 10 тышқан аман қалып, қалғаны өлгенін байқады. Яғни бұл жерде Дамаптың дәлелдегені пронтазил енгізген тышқандар аман қалу себебі ол бактерияны өсуін тоқтататын қасиетін дәлелдеп шығарды. Осыдан бастап 1935 жылы келіңіз бай. 1935 жылдан бастап, 35 жылдан бастап бензол сульфанил амид туындыларына қызығушылық арта бастады. Бензол сульфанил амид туындыларының, яғни химия терапевтикалық эрасы ашылды. Яғни сол препараттарды зерттеудің үлкен мектеп ашылды десек болады. Яғни сол жылдан бастап, 1935 жылдан бастап ресей ғалымдары Магидсон, Рубцов бірнеше көптеген қосылыстарды синтездеді. Олардың алдына өздеріне жоспар қойып, сол алынған қосылыстар, яғни өзіміздің шетелдік емес, өз елімізде, яғни ресей ғалымдарының шығарған бензол сульфанил амид туындылары болып табылады. Сол бензол сульфанил амид туындыларының ішінде пронтазилге ұқсас қызыл стриптоцитті синтездеді. Қызыл стриптоцитті синтездеп қана қоймай, оның терапевтикалық әсерін де анықтай бастады. Сол кезде қызыл стриптоцит ағзаға түскен кезде екі өнімге ыдырайтыны белгілі болды. Бірінші өнімі бензол сульфанил амид, ал екінші өнімі 2,4 диамина диазобензол. Яғни сол кезде зерттеу барысында бензол сульфанил амидтің терапевтикалық әсері жоғары екені белгілі болды, ал диамина бензолдың улы екені дәлелденді. Содан бар пронтазил және қызыл стриптоцит егер медицинаға қолданылмайтын болды, ал бензол сульфанил амид ақ стриптоцит ретінде медицинада кеңінен қолданыла бастады. Енді сульфанил амидтердің әсер ету механизмін айтатын болса, әсер ету механизмін қарастыратын болса, бұны бірнеше теориялар бар. Соның ішіндегі ең халықтың мойындаған, яғни соңғы несі теория бәсекелестік антагонистік теория деп аталады. Ол теория бойынша жалпы микроорганизмдер ағзаға түскен кезде өзінің дамуы үшін өсу факторы ретінде қышқылын пайдаланады.
Ал фольк школы бізге белгілі, фольк школы құрылысын зерттейтін болса, ол дегидр птеринен, параминобензой қышқылынан және глютамин қышқылынан тұратын күрделі зат. Соның құрамына кіретін, мұны қарап отырғанда, слайдта көріп отырғандарыңыздай, яғни парамина, бензой қышқылы мұна көріп тұрсыздар, парамин, яғни фоль қышқылының фрагменті болып табылады. Және бензол сульфанил амид мұна көріп тұрсыздар, бұл да бензол сульфанил амид ағзаған. Ең бірінші препаратымыз біздің ақсилектацид, нестрептациду. Яғни құрылысын қарайтын болса, параамина бензол сульфамид тобынан тұратын күрделі зат. Не үшін қолданылатынын білесіздер. Бұл жалпы бензол сульфаниламидтер грамм 10, грамм теріс инфекциялар, микробтарға, стрептококктарға, пневмококктарға әсер ететіні белгілі. Стрептоцид көбінесе ангинаны емдеуге, ларингит және көптеген антибактериялық препарат ретінде деген ауруларды емдеуге қолданылады. Келесі препаратымыз сульфацил натрийі. Яғни бұл препарат деген альбуцид деген атымен бізге белгілі. Яғни көз практика, офтальмологияда көз практикасында конъюнктивитті емдеуде көптеген яғни антимикробты микробты қасиеті бар. Бұл препаратты көріп тұрсыздар, яғни сульфанил амид тобындағы мына жерде ацета топ бар міне. Ацета натрийді тұзы, сульфацил натрий деп аталатын себебі міне натрийді тұзы бар, амин тобы, қара жағдайда амин тобы. Бұл препарат суда өте жеңіл ериді, сульфацил натрия 20%, 30% ерітінділері альбуцид ретінде көз практикасында жиі қолданылады. 30% ересектер үшін, 20% жас балалар үшін қолданылатын дәрілік зат ретінде қолданылады. Рационалдық атауы параамина, бензол сульфанил ацетамид натрий моногидраты. Келесі препаратымыз көріп тұрсыздар, бұл жердегі бензол сульфанил амиді өте көп, бірақ соның ішіндегі ең жиі қолданылатын препараттарды алып көрсетіп отырмыз. Фталазол препараты. Көріп тұрсыздар, бензол сульфанил амид туындары жалпы өз құрылысында амин тобында және мына амид тобында екі жағында да әртүрлі радикалдармен нетілген, алмастырылған. Яғни фталазолда фталил радикалы көріп тұрсыздар, фталь қышқылының қалдығы, ал мына жерде тиазол, яғни гетероциклды қосылыс тиазолдың қалдығын көріп тұрсыздар. Рационалдық атауы 2 пара фталин, фталь қышқылының қалдығы, амина бензол сульфамида тиазол, амина бензол сульфамида тиазол. Бұл препарат көріп тұрсыздар, атының өзі фталазол деп аталады. Бұл ішек кишечный инфекция дейміз ғой, ішек инфекциясында көп қолданылады, дизентерия және басқа да, яғни антимикробты қасиет көрсететін препарат. Келесі препаратымыз сульфадивитоксин. Сульфадивитоксин жалпы сульфанил амидті препараттардың әсер ету несі ұзақтығы бойынша сульфанил амид препараттардың 4 топқа бөлігі болады. Қысқа әсер ететін дәрілік препараттар, орташа әсер ететін дәрілік препараттар, ұзақ әсер ететін дәрілік препараттар және өте ұзақ әсер ететін препараттар болып табылады. Соның ішінде қысқа әсер ететін препараттар 8 сағатта сіңіріліп ағзадан шығып отырады. Оған жаңағы этазол, стрептоцид препараттары жатады. Жаңағы средний немесе орташа әсер ететін препараттарға норсульфазол, сульфазин препараттары жатады. Ұзақ әсер ететін препараттардың бірі ретінде сульфадивитоксин. Бұл жерде көріп тұрса сульфамида тобында пиримидин сақинасы, гетероцикл. Сіздер екінші курста гетероциклдарды өтіп кеттіңіздер, мына алты мүшелерде 2 атом азоты бар гетероциклды біз не деп атаймыз? Пиримидин деп атаймыз. Дұрыс па? Сол пиримидин 2 диметоксид көріп тұрса, екінші жағдайда, төртінші жағдайда 2 диметоксид тобы бар пиримидин сақинасы ендірілгеннен кейін бұл препараттың әсер ету механизмі басқа препараттарға қарағанда ұзағырақ әсер етеді. Яғни жаңағы біз айтып кеткендей ұзақ әсер ететін препараттар 24 сағаттан 48 сағатқа дейін бұл ағзада әсер етуі дәлелденген. Келесі препарат жаңа рационалдық атауын айттық, мына сульфанил жаңа айтып кеттім, өте ұзақ әсер ететін сверхдлительного действия дейді, яғни өте ұзақ әсер ететін препарат сульфанил. Бұл жерде
рационалдық атырауын қарайтын болсақ, мына жерде міне пара амина бензол сульфамида не болады? 3-метоксин, мына 3-метоксин пиримидин. Пиразин. Пиразин көріп тұрсыздар міне. Пара жағдайда орналасқан пиразин. Яғни бұл сульфаген бұл препаратта өте күшті әсер етеді. Бұның ағзада жүру жағдайы аптасына бір рет қолданылады, немесе күніге бірінші 1 граммнан, одан кейін 0,2 граммнан күнделікті қолдануға болады. Бұл препарат өте ұзақ әсер ететін сульфаниламидті препарат болып табылады. Рационалдық атауын жазып алдыңыздар ма? Келесі препарат салазапиридазин. Көріп тұрсыздар, салазапиридазин атының өзі айтып тұр, салазапиридазин. Бұнда еще басқа аты бар, білесіздер, бактрим деп атайды, иә? Бұл комбинирленген екі заттан тұратын препарат. Көріп тұрсыздар, екі заттан тұрады. Бірінші затымыз мынау не? Бензол сульфамида, иә? Міне арамина бензол сульфамида. Мына жерде не тұр? Үш бес метил, бес метил үш оксазалин. Оксазалин дегеніміз міне тұрса бес мүшелінді оттегі бар және азоты бар гетероциклді біз оксазалин деп атаймыз. Міне рационалдық атын 4 амина 2 1 м 5 метил, міне 5 метил үш оксазалин, үш оксазалин бензол, бензол сульфамида. Міне осы бірінші затымыз. Екінші затымыз 5 3 4 5 міне 3 4 5 триметоксин. 3 метоксин қалды міне екеуі, міне үшіншісі 3 4 5 триметоксин бензил, бензил пиримидин. Міне көріп тұрсыздар, пиримидин, пиримидин 2 2 4 диамин. Міне 2 4 диамин. Бұны триметоприм деп атайды және мынаны не деп атайды? Сульфа, сульфа метоксазол деп атайды. Осы екі заттан құралатын бисетол препараты. Бұл өте жаңа мен айтып кеттім, ұзақ әсер ететін препараттар бар және дефосульфаниламидтер деген болады. Дефо дегеніміз білесіздер, қор болып жиналған ағзада, қор болып жиналған сол препараттың бірі ретінде мына бисетол ұғарылады. Көрдіңіздер ма? Яғни екі түрлі мақсаты дәрілік заттардың сапасын бақылау. Сапасын бақылау. Яғни біздің сапасын бақылау көрсеткіш, сапалық көрсеткіштер ретінде физикалық қасиеттерін, химиялық қасиеттерін зерттеуіміз керек. Міне физикалық қасиеттерін барлығы зерттелген, барлық препараттар ақ немесе сарғыш, ақшыл сары реңі бар кристалды ұнтақтар, барлық кристалды ұнтақтар иіссіз. Ал салазапиридазин көріп тұрсыздар, мына таблетканың түрі сарғыш, қызыл түсті, қызғылт сары түсті кристалды ұнтақ болып табылады. Яғни сыртқы түріне қарап біз дәрілік препараттардың сапасын анықтауымызға болады. Оны біз лабораториялық сабақтарда әр уақытта айтып отырмыз. Келесі слайд. Енді келесі көрсеткішіміз біздің ерігіштігі. Жалпы препараттардың барлығы, барлық препараттар суда аз ериді. Көріп тұрсыздар, суда аз ериді, іс жүзінде мүлдем ерімейді. Ал органикалық еріткіштерде әртүрлі түрде ериді. Органикалық еріткіштер сіздер білесіздер, иә? Метанол, этанол. Ал натрийлі тұздары, сульфатил натрий, мысалы натрийлі тұздары суда өте жеңіл ериді, тұз болғандықтан. Сондықтан олар көбінесе ерітінді түрінде қолданылады. Келесі слайд, следующий слайд. Енді қарап тұрсаңыздар, физикалық константалары мына жерде берілген. Яғни барлық препараттар кристалды ұнтақтар деп айттық. Кристалды ұнтақтар болғандықтан бұлардың жалпы температурасы бойынша бір-бірінен ажыратуға болады. Әрқайсысын мына жерде мына слайдта көріп тұрсыздар, әр препараттың өзіне тән балқу температуралары көрсетілген. Осы бал бір-бірінен ажыратуға болады. Әрқайсысы әртүрлі толқын ұзындығында жарықты жұтады. Сондықтан мына график бойынша бір-бірінен ажыратуымызға да болады. Әр препарат көріп тұрсыздар, следующий. Әр түрлі өздерінің графигі бойынша бір-бірінен ажырату үшін қолданылатын әдіс болып табылады. Ультракүлгін аймақтарыңыз натрийлі тұзын көрсетіп тұрмыз. Яғни қышқылдық қасиетін осы реакция бойынша дәлелдеуімізге болады. Келесі слайд. Енді білеміз, барлығымызға белгілі біріншілік ароматтық амин тобы. Жаңа айтып кеттік қой, біріншілік ароматтық амин тобына тән қандай реакциялар? Азобояу. Мына азобояу реакциясы. Көріп тұрсыздар, азобояу реакциясы натрий нитритімен қышқыл ортада диаза қосылысы беріп тұр. Диаза қосылысқа ары қарай сілтілік ортада бета лактонмен әсер етіп отқан кезде не пайда болады? Азобояу қандай түсті? Қызыл сары түсті. Бұл реакция бәрімізге белгілі. Бұны әр сабақта біз айтып жатырмыз. Сіздер үшін слайд.
Енді білеміз тағы қандай реакция бар? Негізінен тағы немесе шиф негізі, иә? Шиф негізі қалай пайда болатынын білесіздер. Яғни ароматты бірінші ароматтық әрекетке емен әсер етіп тұрмысында жерде мынау пара деген негізі көбінесе біз қолданамыз пара диметиламин бензол дегенді мына жерде бізде ванилин қолданамыз. Мына ванилинмен мына жерде су бөлінді көріп тұрсыздар. Не пайда болды бізде? Шиф негізі сары түсті. Шиф негізі бұл реакциямен де өзекендік анық жалпы реакция. Барлық препараттар егер ароматтық амин тобы ашық болса, бірден осы реакцияны беретінін біз білеміз. Так, келесі реакция. Енді ауыр металдармен комплекс түзілу реакциясы. Бұл реакция бізге белгілі, яғни жаңа айттық қой, біз қышқылдық қасиет көрсетеді, мына сульфамид тобындағы сутегіге байланысты қышқылдық қасиет көрсетеді. Сондықтан ауыр металл тұздарымен комплекс түзеді, боялған кешендер боялған. Сол әр препарат өзіне тән түс бергенде бір-бірінен ажыратуға болады осы реакция бойынша. Ауыр металдармен комплекс түзеді. Келесі реакция. Енді тотығы тотықсыздану қасиеттері. Неліктен тотығады? Біз білеміз, біріншілік ароматтық амин тобы ауаның әсерінен, жарықтың әсерінен оңай тотығатын зат болып табылады. Сондықтан тотыққан кезде неге айталады? Кинон айталады, кинон арқылы кинон имен, яғни боялған өнімдер береді. Міне осы реакция бойынша, яғни барлық препараттар оңай тотығатынын осы реакция бойынша анықтауымызға болады. Жарықтың әсерінен көріп тұрсыздар ашынуына, оттегінің әсерінен оңай тотығады. Келесі слайд. Енді барлық препараттар бензол, сульфамин, амид, сульфа топтарына жіре, не бар ма? Күкірт бар, иә? Осы күкіртті анықтайтын әдіс. Яғни күкіртті қалай анықтайды? Яғни бұл жерде минерализация жүргіземіз, иә? Мына жерде көріп тұрсыздар, сулы минерализация азот қышқылымен, концентрлі азот қышқылымен қыздырған кезде мына ковалентті байланысқан күкіртіміз неге айланды? Сульфат топқа айланды. Осы сульфат топты ары қарай не істейміз біз? Валихлоридімен ақтұнба береді. Бұл реакцияда бізге белгілі, осы реакция бойынша күкіртті анықтауымызға болады. Енді келесі реакцияны көріп тұрсыздар, мына пиролиз реакциясы. Пиролиз дегеніміз не ол? Құрғақ күйінде қыздыру, иә? Барлық препараттар кристалл ортақ болғандықтан, бұларды пиролизге ұшыратқан кезде құрамында күкірт болғандықтан ненің иісі шығады? Шіріген жұмыртқаның иісі шығады, мына жерде H2S сульфид түзіледі. Бұл сульфидті иісі бойынша анықтауға болады, және мына қорғасын ацетатымен анықтаймыз. Сол кезде қара тұрмақ плюмбумес, қара дақ пайда болады. Бұл реакция сіздерге белгілі. Егер мына плюмбумның орнына цинк алатын болса, ақтұнба беріледі цинкесінде. Бұл реакция күкіртті анықтайтын реакциялар болып табылады. Келесі реакция. Электрофильді орын басу реакциясы. Келесі реакция жазыңыздар. Яғни бірінші бір ароматтық амин тобы бізге белгілі орта және пара жағдайда электрофильді орын басу реакциясына ұшырайды. Бұл жерде пара жағдай бос емес, сондықтан орта жағдайда броммен әсер еткен кезде дибром туынды пайда болады. Екі молекула бром кеткендіктен грамм эквивалент, бұл жерде грамм эквивалент неше кеткен болады? Қанша атом мына жерде? Төрт. Яғни молекула массасын төртке бөлуге тең болады. Осы электрофильді орын басу реакциясы броммен, флормен, коллагендермен жасауға болады. Бұл реакцияда бізге белгілі. Келесі слайд. Сульфаксил енді бір-бірінен ажырататын реакциялар. Сульфаксил натрийде не бар бізде? Ацил тобы бар міне, көріп тұрсыздар. Ацил тобы және натрий. Міне егер қышқылмен гидролиз жасайтын болса, ненің иісі шығады? Сірке қышқылының иісі шығады. Оксус дейміз ғой, мына сірке қышқылының иісі шығады. Және не пайда болады мына жерде? Мына натрий тұзы еді ғой. Мына қышқылдың өзі пайда болды, сульфаксил пайда болды. Сульфаксилді біз пайда болған тұнба, ақ тұнба, осы тұнбаны кептіріп, балқу температурасын анықтауымызға болады. Балқу температурасы 183 градустың көріп тұрсыздар. Яғни бұл да басқа препараттардан сульфаксил натрийді ажырататын реакция болып табылады. Енді бөлген сірке қышқылын біз білеміз, сірке қышқылына тән реакция, қышқылдарға этил спиртін қосса, этанолмен бізге не береді? Күрделі эфир, әдемі жемістің иісі шығатын күрделі эфир, этил ацетат түзіледі. Бұл реакция да бізге белгілі. Дұрыс па? Келесі реакция, келесі слайд. Енді амид байланысы бойынша гидрофильді ыдырау реакциясы. Гидрофильді ыдырау реакциясы. Мына жерде көріп тұрсыздар, амид тобы. Бұл жерде мынау сульфацил натрий, сульфацил натрийді гидролизге ұшыратқан кезде
натрий өзі жеке бөлініп шығады да, сульфацилдың өзі бөлініп шығады. Арқада, яғни гидролизді ыдырауға ұшыраған кезде қышқылымен натрий бөлініп ыдырайды. Арқада, натрийді следующий слайд. Арқада, натрий дамытауымыз болады. Құрамында жалынды, қандай түсі бояйды? Сұрамызды бояйды. Бұл реакцияда бізге белгілі. Енді фталазол препаратын алатын болсақ, мысал үшін фталазолдың құрамында не бар бізде? Фтал қышқылы бар дедік, фтал қышқылын анықтауымызға болады. Фтал қышқылын анықтау үшін мынау не бізде? Резарцин. Резарцинмен әсер етсек, концентрді құрт қышқылының қатысында бізде не пайда болады? Көгілдің флюоресценция. Фтал қышқылы осындай көгілді флюоресценция береді. Оны мен мына көріп тұрсыздар, күлгін түсті флюоресценция, өзгеріп тұратын флюоресценция береді. Бұл реакция ең тек қана фталазол береді. Яғни басқа препараттарда фтал қышқылы жоқ, сондықтан фталазол ғана береді. Басқа препараттардан ажыратуға болады. Следующий. Енді дәрілік препараттардың тазалығы. Тазалығы біздің фармацевтикалық химиядағы дәрілік заттың сапасы өте жоғары болу керек. Сондықтан ол таза болу керек. Құрамында қоспалар болмауы керек. Міне сол тазалығын анықтаған кезде мына параметрге көңіл аудару керек. Бірінші мөлдірлік түсілік. Білеміз қалай анықтайтын оның иә? Оны айтудың қажеті жоқ. Келесі екінші параметр қышқылдылығы және негізділігі. Оны да білеміз қалай анықтайтын иә? Индикатор жаңағы сетилмен. Сосын жалпы технологиялық қоспалар міне. Сульфаттар, хлоридтер, сульфатты күл, ауыр металдар, бұлардың барлығы жалпы технологиялық қоспаларды біз білеміз. Оны да қалай анықтайтынын білеміз. Яғни фармакопеялық мақала бойынша жіберілетін қоспалар бар, жіберілмейтін қоспалар бар, оның бәрін біз білеміз қалай анықтайтынын. Келесі параметріміз кептіргендегі салмақ жоғалтуы. Жаңа айтып, көп препараттар құрамында моногидрат, яғни кристаллогидраттар құрамында сулар бар. Оларды дұрыс сақтамаған жағдайда ол сулар ұшып кетуі мүмкін. Сонда салмақ жоғалтуы мүмкін. Ал енді олардың әрқайсысы бұл препараттардың барлығы бұл тізіміне жатады. Өте әсері күшті препараттар. Сондықтан жаңағы салмақ жоқ нетсе кептіргендегі салмақ жоғалту болса, онда дозасы көбейіп кетеді. Сондықтан обязательно не тексертеді? Кептіргендегі салмақ жоғалту. Оны қалай анықтайтынын біз білеміз. Дұрыс па? Оған анықтаймыз. Сосын тектес қоспалар дейді. Тектес қоспалар алу жолына байланысты. Өз бір біріне ұқсас қоспаларды жұқа қабатты хроматография әдісімен анықтаймыз. Бұл әдісті сіздер білесіздер. Қалай анықтайтынын біз сабақта талдаймыз. Так, следующий слайд. Мына жерде бізді көріп тұрмыз спецификалық қоспалар. Яғни не деген сөз ол? Өзіне тән кейбір препараттарда өздерінде ғана кездесетін спецификалық қоспалар бар. Мысалы үшін стриптоцитте сульфид натрия. Сульфид натрия қоспасын тетриметриялық әдіспен анықтайды. Салазопиридазинде салицил қышқылы, жаңа айтып кеттік, салицил қышқылы бар. Және сульфапиридазин. Бұны жаңағы жұқа қабатты хроматография әдісімен анықтайды. Пластикаға жалған нақтың көлемімен бензитивтілігі бойынша анықтайды. Және фталазол. Фталазолда фтал қышқылы. Бұны тетриметриялық әдіспен анықтайды. Носульфазолды нитритометриялық әдіспен білесіздер. Ароматтарға метод бойынша 0,5%-ден көп болмауы керек. Салазопиридазинде салицил қышқылы 2%-тан жіберіледі. Оны жұқа қабатты хроматография әдісімен анықтаймыз. Бар бар білесіздер. Ерекшеліктер бар. Обязательно не болу керек? Қышқыл орта. Қышқыл орта міне стабилизатор қолданылады. Өйткені мына реакция жүру үшін стабилизатор қолданылады. 1 грамм калибрафитін қосамыз. Білесіздер иә? Сабақта жасағанбыз. Сосын экзотермиялық реакция болғандықтан бұл жерде не болады? Температура 18 градустан аспауы керек. Мұздатып отырамыз. Сосын жаймен титрлейміз. Мына диазотуз пайда болу үшін индикаторлар ретінде екі түрлі индикатор қолданылады. Ішкі индикатор және сыртқы индикатор. Ішкі индикатор ретінде тропиалин 0,0 және сыртқы индикатор ретінде йод крахмалды қағаз. Бұл әдістің бәрін біз білеміз. Йод крахмалды қағаз деген не екенін білеміз. Қай уақытта көгеретінін білеміз. Оны айтып жатудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Келесі әдіс следующий слайд. Нейтралдау әдісі. Көріп тұрсыздар, нейтралдау әдісі неге байланысты? Мына жаңа біз айттық, қышқылдық қасиет көрсететін сульфамида тобындағы мына сутекке байланысты барлық бензол сульфаниламидтер қышқылдық қасиет көрсетеді. Сондықтан натрий гидроксидімен титрленеді. Көріп тұрсыздар, мына натрий тұзы пайда болды. Яғни бұл нейтралдау әдісі, немесе дейміз алкалиметрия деп атаймыз. Индикатор ретінде фенолфтамин қолданылады. Қандай түске дейін титрлейміз? Қызыл түске дейін, иә? Қызыл түске дейін титрлейміз. Келесі әдіс, следующий. Ацетиметрия әдісі.
ацидиметрия әдісі бұл жерде ацидің атының өзі айтып тұр, яғни қандай әдіс? Қышқыл метилтрегіні. Титрат ретінде 0,1 миллиарды ашыл бор, флорсуттер алынады. Индикатор ретінде бетін сары. Міне, көріп тұрсақ, тұздар, басының тұздары анықталады. Тұздарды натрий тұзы, сульфацил натрий, мысалы, қышқыл метилтрегенеді. Сонда қайтадан қышқыл пайда болады, натрий хлориді. Индикатор бетін сары, индикатор түсі өзгермейді, титрегеміз. Келесі әдіс. Бароматометрия әдісі. Бағана мен айтып кеттім. Жалпы ароматтық бірінші амин тобына байланысты орта жағдайда дибром туынды пайда болады деп. Міне дибром туынды. Осы әдісті сандық мөлшерін анықтауда да қолдануға болады. Бұл жерде мынау кері титрлеу әдісі. Кері титрлеу дегеніміз артық мөлшерде калий броматы қолданылады. Калий бромид қышқыл ортада бром бөлінеді. Артық мөлшерде бром бөлінеді. Ол бром бромдауға жұмсалады. Қалған бромды калий йод қосып, йодты бөліп аламыз. Бөлінген йодты немен титрлейміз? Натрий трисульфатымен титрлейміз. Бұл әдісте бізге белгілі. Бұл әдісті біз сабақта жүргізіп жатырмыз. Келесі сусыз ортада титрлеу. Міне сусыз ортада титрлеу мысалы үшін біз айттық жаңағы амфотерлі қасиет көрсетеді деп. Мына жерде су амида тобындағы сутекке байланысты қышқылдық центрі қышқыл мынау фталазол иә фталазол қышқылдық қасиет. Бұл жерде фталазолдың бір ерекшелігі ол қышқылдық қасиеті басым. Өйткені мына жерде қай қышқылының сутегісі бар, сондықтан бұның қышқылдық қасиеті басым болғандықтан сусыз ортада титрлеген кезде әлсіз қышқылдық қасиетті біз немен күшейтеміз? Диметил формамид қосылады. Міне диметил формамид қосылған кезде мына қышқылдық әлсіз қышқылдық қасиет күшейіп күшті қышқылға айналады. Сөйтіп пайда болған міне күшті основание деп тұрмыз, күшті негіз пайда болған қышқылды немен титрлейміз? Сусыз ортадағы натрий гидроксидімен титрлейміз. Бұл әдісте бізге белгілі сусыз ортадағы титрлеу. Осы уақытқа дейін біз мысалға әлсіз негіз болса біз мұзды сірке қышқыл дайырсек, бұл жерде диметил формамид дейіріп отырмыз. Өйткені бұл жерде қышқыл, әлсіз қышқыл. Келесі слайд. Йод хлорметрия. Йод хлорметрия жаңағы біздің айтып кеткен броматометриямызға өте ұқсас. Йод хлор артық мөлшерде қолданылады. Қалған йодты біз не істейміз? Йод хлорға калий йодты қосып, йодты бөліп алып, ары қарай натрий трисульфатымен титрлейміз. Бұл әдісте бізге белгілі. Аргентометрия әдісі. Аргентометрия әдісі де қолданылады бұл жерде және фотоэлектрокалориметрия. Яғни фотоэлектрокалориметрия әдісі біз білеміз, түсті өнімдер береді деп, ауыр металл тұздармен түсті өнімдер береді. Жаңағы шиф негізі аза бояу реакциялары бойынша осы нелердің боялған өнімдердің оптикалық тығыздығын анықтау бойынша фотоэлектрокалориметрия әдісі жиі қолданылады. Сонымен қатар спектрофотометрия әдісі де жиі қолданылады. Антибактериалды препарат микробқа қарсы әсер беретін препараттар. Әртүрлі микробтар стрептококк, пневмококк, гонококк, білесіздер көп микробиологиядан өткен шығарсыздар, осы микробтарға қарсы қолданылатын препараттар. Фталил сульфатиазол немесе фталазол бұның синонимі. Ішек инфекциясында жиі қолданылады. Сульфацетолит натрий немесе сульфацил натрий жаңағы альбуциниміз офтальмологиялық практикада қолданылады. Сульгин фталазол ішек инфекциясында қолданылады. Салазопиридазин жаңағы колитте емдеуде қолданылады. Яғни бұл препараттар барлығымызға осы уақытқа дейін белгілі. Жалпы медицинада өте кеңінен қолданылады бұл препараттар әлі күнге дейін. Ангинаны емдеуде басқа да инфекцияларды емдеуде өте көп қолданылатын препараттар. Сақталуы. Барлық препараттар жаңа біз айтып кеттік, не дедік? Құрамында не бар? Ароматтық амин тобы бар. Ол препарат жарықтың әсерінен, оттегінің әсерінен оңай тотырады. Сондықтан ол қалай сақтау керек? Қарамсыз жерде жабылған ыдыста аузы тығыз жабылған шыны бар балаларда Б тізімі бойынша көріп тұрсыздар. Б тізімі дегеніміз не деген сөз? Күшті препараттар. Сондықтан дозасын байқау керек. Следующий сұрақ. Енді қорытынды. Жалпы бензол сульфаниламидтердің қорытындылай келе айтуға болады. Сульфаниламидтік препараттар микроорганизмдердің өсуіне қажетті, дамуына керекті фоль қышқылының және дигидрофоль қышқылының құрамына кіретін параминобензол қышқылын алмастырып, олардың өсуін тежейді. Жаңағы не дедім, бәсекелестік, антагонистік теория деп айтқан, сол теория бойынша осылай түсіндіруге болады.
сульфаниламидтерді парабені бензоид қышқылының антиметаболиті екенін қосылтыру қазіргі кезде дәлелденген. Қазіргі кезде сульфаниламидтердің өте көп туындылары алынған, 220 мыңға жуық сульфаниламидтер синтезделген, бірақ олардың барлығы қазіргі кезде қолданылмайды, оның деді 30-40 шақты ғана препараттар қолданылады. Әлімен зерттеулер жүргізілуде. Немесе бұл жерде бізде не болмағандықтан, интерактивті тақта болмағандықтан, оны біз сұрайсы өткен кезде сабақта интерактивті дастада көрсетуімізге болады. Аспайя емесе. Айжан Шырбекова да жаңа ендігі сұрамаңыз. Не дедушка сначала объекция да. Стоп. Бороться амин полнда радикалдар екі сүлгімен және амин полндағы. Бір сүтек орын басқа радикал басуы мүмкін. Қандай препараттар қолданылады? Жал орма бойы алмасқан препараттар қолданылады. Белгілі стриптоцин, сульфацин натрий, металазол, месазол, біз интерактивті тақта бар екен білесіздер қазірде. Сол лекцияда қолдануымыз керек еді. Лекционды залда жоқ ондай тақта, ал ол жерде біз аудиторды бірақ тұрып басқандықтан енді біз не қолдандық? Смогли поставить. Но сұрақтарыңыз болса, сұрақ. Сұрақ беріңіздер, сұрақтарыңыз болса. Жалпы редакциясына байланысты болатын болса, материалды освоить еткендеріңіз көрініп тұр. Өте қызықты материал. Ең керектісі енді бізге осы препараттарды дұрыс талдап, солардың сапасын бақылау жүргізуге. Оны біз енді лабораториялық сабақта және өзімізде өзіміз көрсетеміз. Және қолмен жұмыс істеп, лабораториялық сабақта өзіміз практикалық және дағдыларымызды оқытамыз. Егер сұрақтарыңыз жоқ болса, уақытыңыз болды ғой. Уақытыңыз болды енді. Члены комиссии.